Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Қазақ Реал. Бүгінгі видеода көліктерге аңшылық рубрикасын жалғастыратын боламыз. Және бүгінгі біздің мақсатымыз осы Бугаттиді алу. Бұл донат машина. Осы Бугаттиді алатын боламыз. Осы рубриканың шықпағанына көп уақыт өткен еді. Және қайтадан шығарып жатырмын. Так, мен жаңадан аккаунт ашам. Мына аккаунттан шығатын боламыз. Сөйтіп шығып, жаңадан аккаунт ашамыз. Так. Шықтық аккаунттан, және бізде жаңа аккаунт ашылу керек. Міне, ашылды. Так, енді ойбай, войти емес, продолжить деген басамыз. Міне, жаңадан аккаунт ашылды. Енді осы аккаунтта мен анау бағана Бугаттиді алатын боламын. Так, ең бірінші, әрине, Жигулиді алатын боламыз, өйткені бұдан басқа ешқандай таңдау жоқ. Так, Жигулиді аламыз. Сөйтіп не істейміз? Бұны примерно осылай істейміз. Бір ескі сияқты түс қою керек та, міне. Так, енді болатын сияқты, иә, болады. Так, дискісін аппақ қыламыз. Айнасын қап-қара қыламыз, тонированный. Так, болды. Енді осы Бугаттиді, короче, дейтін ауыстыратын боламыз, бірақ подвескасын істеу керек. Так, оны бүйтеміз. Алдын көтеріп қою керек та, алдын, артын түсіріп қою керек. Болды. Так, енді серверге барамыз, көреміз, не болады екен. Так, міне, бұл бірінші сервер. Так, бұл серверде не таба алады екенбіз? Так, обменмен көрейік. Сосын айтуды ұмытып кеткен екен, бұл Бугаттиге дейін тек ауыстырып жіберу керек машиналарды, сатып алу деген жоқ. Так, бәрін жібереміз енді, көрейік, ала аламын ба, ала алмаймын ба? Ала аламын деп ойлаймын негізі. Так, мынандай BMW сияқты екен. Так, бәрін өстіп жібереміз, сөйтіп көретін боламыз. Так, ала ма екен? Бағана адамдар ала ма, ала алмай ма, көреміз. Алады деп ойлаймын негізі. Алмайды. Так, басқа серверлерді көру керек негізінде. Әзірше осы жақты көре берейін мен, сосын не болатынын көреміз. One hour later. Жіберіп жатырмын, жіберіп жатырмын, ешкім алмай жатыр әлі. Хотя бы Жигулидің алдында тұратын машина алу керек та. Бірақ ешкім алмай жатыр, Жигулиді ауыспай жатыр ешкім. Ауысқан өзінде байқамай басып жіберетін шығар. Так, бәрін жіберіп жатырмын әйтеуір. Может, алады, может, алмайды. Так. Өлә! Алдым. Так, ема, Додж па бағанағы? Қайсысы ол? Так, шығамыз сразу. Өйткені сразу шығып кету керек. Және ол машина жақсы негізі, болады. Болады. Хотя бы Жигулидің алдындағы машина, так. Енді болады деп ойлаймын, нормальный ғой негізі. Хотя бы кішкене алға жылжыдық. Енді қазір көреміз басқа серверлерді. Ема, анау дрифтерский сияқты ғой, иә? А? Ема, дрифт па, не мынау? Так. АВД дегенге қояйыншы қазір. Дрифтерский ма, не? А, жоқ, дрифтерский емес екен. Әдеттегідей тағы да обмен жіберіп жатырмын барлығына. Бұл африканский сервер ма сондай. Так, күтейік, может, алады. Біреуге жібердім. Андай пикап алу керек қой, хотя бы пикап. Бәріне жіберіп жатырмын әйтеуір. Мынандай алсам да болады, хотя бы. Так. Не болады бізде? Авто не продано дейді. Мақұл. Бір Додждан мықты машина керек. Так. Мынаны жібермей ақ қояйын. Так, мына Dodge екен. Ескі машина. Хотя пикап алу керек та осындай. Авто не продан дейді. Так. Лионел Месси дейді. Мәссаған, Месси жүр ғой, Месси. Мынандай джип алсақ та болады. Джип или пикап. Алам екен бұл? Алмайды. Ешкім алмай жатыр. Ағаны күтеміз енді. Может алатын шығар, может алмайды, білмеймін. И сатып көремін бе машинаны, бірақ сатуға болмайды маған, тек обменмен. Так. Ешкім алмай жатыр, білмеймін не істейтінімізді. Мен басқа серверге кірдім, English деген. Так, осыда көреміз. Мына дрифтерский сияқты болып кете ма, сондай бір нәрсесі бар екен ше. Сәл дрифтерский лау ма, сондай бір нәрсе. Қазір көреміз, не болады екен. Мә, мына жақта адам жоқ қой. Мына BMW хотя BMW мен ауыса аламын ба? БХ. Так, аты қандай бұның? Осы екен. Ха, сразу ма? Мақұл. Мына Супра жолдың қақ ортасына тұрып алған екен бір. Мына жақтан өту керек айналып. Так. Басқа серверге кіріп жатырмын, қазір көреміз. Хотя бір пикап па, джип па алу керек. Мынандай BMW бар екен. Авто не продано. Так. Лол дейді, лол. Ауыса ма бұл? Ауыспайды. Өлә, ауысты. Так, шығамыз сразу. Пикап. Обычный пикап па? Ешқандай несі жоқ. Ойбой. Көтеріп алыпты ғой алдын, иә. Мына әдемі көрінеді екен, иә. Түсі де, өзі де. Енді осы пикаппен көреміз. Енді оңай болатын шығар. Так, жақсы жүріп жатырмыз біз. Мынаның несі бар ма? Мотор деген. Дымы жоқ қой, иә. Бопты, дымы жоқ болса шешпейді. Хотя подвескасы бар екен. Кіреміз серверге тағы да. Так, португальский серверге кіргім келіп тұр. Өйткені бір соқта бір рет бір BMW сатып алғанмын мен, арзан бағада. 2 миллионға BMW сатып тұрған. Білгенімді істеп жатырмын, бәріне обмен жіберіп жатырмын, жіберіп жатырмын. Так, пикаптан кейін қандай машина аламын? Porsche бар екен, Porsche. Аласыз, иә? Жоқ, алмайды екен, мақұл, жарайды, алмайды екен, алмайды. Қандай машина алсам болады басқа обменмен? А пикаптан кейін көреміз не істейтінімізді. А Porsche алатын сияқты болып жатыр ше, бірақ алмай жатыр. Біреу маған жіберіпті ғой. А қандай машина мынау? А, мына алдымдағы машина ма? Керек емес бұл. Не аламын бұны? BMW ғой, бірақ алмаймын бірақ сонда да. Так, көреміз қазір не болатынын. Сәл тұра тұрайын. A few moments later. Короче, әлі тұрмын, әлі тұрмын. О, BMW. А, донат емес па, иә? Аласыз, иә? Алмайды бірақ. Иә, авто не про. Тағы жіберейінші, может, АМ дейді. Алшы, өтініш, брат. И байқамай басып жібер. Ема. Алдым ба шынымен? Ема, португальский BMW. Әдемі ғой мынау. Енді осы BMW мен Бугаттиді ала аламын мен точно. 96% ала алатын сияқты. Серверге кірдік. Португальский BMW-ны сатамыз қазір. Бугаттимен. Сразу Бугатти іздеймін мен. Қателеспесем донат BMW сияқты негізі. Ойбай. Алдымнан грузовик шыққан ғой. Так. Осы жақта BMW күте тұрайын, кішкене шықпай жатса, басқа серверлерге кіріп көрем, іздеймін қазір. Тек Bugatti. Бұл енді ұзақ болады. Ондай Bugatti негізі аз жүреді. Банан дейді. Бананға ауыстырсам да болады негізі. Бірақ сразу BMW, ой, сразу Bugatti ауыстырғым келіп жатыр мен. Так, көреміз, ол жақта кішкене тұра тұрам, күтіп, может, мына жақта Bugatti келетін шығар. Мәні ақ машина. Бұл да өте сирек кездесе ма сондай. Аз көремін осындай машина. Бірақ менде бар ғой. Так, көреміз, қазір күте тұрайын кішкене. Басқа серверге кірдім, ана жақта ұзақ болып кетті, BMW таппай қойдым, қазір мына жақтан іздеп көреміз. Так, BMW дейді. Audi, Jeep, Ferrari дейді ғой. Так, я Bugatti жоқ. Андай грузовиктер шықпайтын. Не үшін Bugatti жоқ? Кәні Fast дейді, Fast. Ема, Bugatti. Так, обмен жібереміз сразу, может, қабылдайды. Е, шығып кетті ма не ойыннан? Тұр ғой әлі Fast деген. Тағы жіберейінші, может, ауысады. BMW-ның фанаттары қайда? Ауысты деші. Күтеміз. Ема, ауысты. Шығамыз, сразу ойыннан шығамыз. Осымен осы видеоның соңына жеттік қой. Қап-қара Bugatti екен. Ема, қап-қара Bugatti ғой. Алдым ғой ақыры, осы Bugatti'ді алдым ақыры. Мәссаған. Келесі видеода қандай көлікке аңшылық жасау керек екенін айтыңыздар комментарийға. Арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.